Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз ар шактын өзүнүн заманы деп аталган биздин радио берүүбүздү. Яңгыларда Кырышы Черкес правительствосунун кезүүлү йылсы озду, онда 9 сороо тергелди. Министрлер кабинети Кырышы Черкес Республикада инвестициялык аракетликте өкмөттүк демеулүү акынды Кырышы Черкес Республикасынын законунун проектин кабыл этип алды. Законунун проекти менен келисти инвестициялык аракетликтин субъектилерине өкмөттүк демеулөрдүн амаллары караланады. Айрып айтканда инвесторлор менен келисүүдүн шартларын толтурмак үчүн өкмөттүк демеулүүдү токтотууга правады кириспеге планлайды. Соң Кырышы Черкес Республикасынын жортунда эпизотикалык каршы комиссияда түзүү акында токтосун проекти алынды. Комиссия бөтөндө ауыр маразлар туа калса, суроолорун оперативдүү чечүү, малдардын кош беле эм кош беле болмаган көлөмдүк маразлардын жайылуунун жолдорун бузуу эм мараз өршүп кеткен жерлерди жок этүү муратта уйгунланган. 2022 yılının 11 sentyabrında ozayak saylawlarga azirlenuudun em olardın ozgarawdun kalıbında Karaşa Şirkeş Respublikasın saylaw komissiyası yurtumuzun kolemlik bildiruu amallarının yetekşileri üşün seminar yıyılıs ozgardım. Karaşa Şirkeş Respublikasın pravitelstvo üyünün kışke yıyılıslar zalında Ozgan amalamada Arxiz 24 M Çerkes telekompaniyalarının direktorları, milletlerinde şağatan gazetelerinin bas redaktorları, direktorları, solarının sandan Nogayda Usı Respublikalı gazetasının bas redaktorı, direktörü Altınay Atuva katnastılar. İstinde Kırışay Şerkes Respublikası'nın saylau komissiyasının presedateli Larisa Abazaliyeva hoşladı. Seminar yılısının barısında kolemlük bildiru amalarında saylaulardan aldın агитациянын озгаруу, законунун талаптарын эрисүүлөр эми алардын тергөөдүн жорогу акында сөз барды. Сондой болуп сайлоо участокторунда дауыс берүү күнүндө сайлоолордун барысы акында билдирүүлөр азырлайык журналисттерди аккредитациялоодун жорогу акында айтылды. We'll be right back.
Сөйле тыңлаңыз біздің белгілі жазушымыз Фазил Абдужалиловтың «Ятқан ері мамықтан болсын, атадың ұлы» деген повестен бір үзікті. Еріне құм қарысқан кең даңғылдың ортасына үні қырқылған қойдай болып бір ялаңаш төбе шоңқайған. Өзінің бауырларыман үсті құршаңға түскендей шоңқыр-шоңқыр болып қазғышланған. Төбедің қасынан көп үргеннен болартағы таман бұзылған бір бұрмалы жол озып кетеді. Сол жолдың үстімен ерекке созылып, қозғалатаған маршевой батальонның ішінде Бектемір мен Муса екеулері де барадылар. Көк тап-таза, күн қайда ісі ім-тыншық. Төгірік яқта шөптің басы қимылдамайды. Табиат таман мойқан яндай тырс үндемей тынған. Так, адемлердің аяқларының сырп-сырп еткенлері басқын шығып естіледі. Бектемір ісіліктен қиналса да, төбедің ертық-ертық яраларына қарай беріп, ішінен ойланады. Акуп болып акуп туыл, біреулер кәретіп қазанға да ұсамайды. Ярабі не зат екен бұлар? Яде топлардың ядраларыман миналар қазылған ма екенлер? Оллахи солай да болар. Соның арасында бірден Бектемірдің көзіне мұны тура қалтыратып таслап бір ауыр зат ілінді. Төбедің төмен бетінде шоңқырлардың біреуінің тура аузында қайдейді бір әденнің тобығынан алып үзілген аяғы табан бетінен аударып ятыр еді. Ене құба-құба болып тыртайған бармақлар да көрінеділер. Бектемір оғып алды да, бері бұрылды, ем артын сыра үндемей Мұсады түртіп. Ана шоңқының қасында ана қараш Мұса деді. «Көріп құтылғаннан қардаш», деді Мұса. «Әденнің аяғы, сен оны қойып шоңқырдың біраз ана бетіне қараш». Бектемір тегаран бұрылып қарады. Онда күнге күйіп сарғайған, ем өзі де тарамыстай таралған, маштақ өленіліктің ішінде қоллары тері бір өлі немес ятыр еді. Бектемір ауыр қозғалып, тері шығырып, тұрған маңлайын қолыман сүртті, соң яны ауырған білдіріп, «Неге көмген жоқ екенлер?» деді. «Шірей версін мәлет», деп ашуланды бірден Мұса. «Көрмейсі ме немесі де? Киміне қараш? Ай, мен бізікідей көріп, аяп ятыр едім», деп Бектемір қолын сілікті. «Түнегін бұлайда бізікілер қаты соғысып, неместерді қуған дейділер. Қайдан білесіңдер? Бағана привалда старшина айтиатыр еді. Ене фашистлердің окопларда. Көресі ме?» Қауға дегеннің қара езін Бектемірдің көргені ене сондай сүрет болды. Маршевой батальонның ішінде фронтқа келгенлерін соң Мұсады дивизиядың штабындағы радиозаводта қалдырдылар. А Бектемірді сол дивизиядың полкларының біреуіне радист етіп жіберділер. Полктың позициясы Сталинадың Күнбатар бетіндегі Гавриловка деген селодың районында еді. Соғыс тоқтамыстан кешесі күндізі баратаған еді. Немістер адамдар беттенде, техника беттенде не қадір үйкен ойымлар ететағанларына қарамай, құтырған яндылардай алдыға ұмтыладылар. Полк ауыр соғыс бардырып, ақырын-ақырынан артқа таяды. Екі күн соғысқаннан соң міне олар Гавриловкада да қалдырды. Енді оның позициясы Сталинадан 130 километрде. Бүгін топларман атқышлай тұрғанлары болмаса, немістер үйлі дейін артық белсенділік көрсетпейділер. Тап үйлі ауа олар яне құтырған атака еттілер. Атакалары ал енді тамам ютлығады деген заманда олар соғысқа танк кіргістілер. Рота қадер болып, танкларға яңы пехота қосылған күн бізіклерді сығып басладым. Бектемір өзінің ПК-6 радиостанциясыман полктың командирінің команда пунктінде ұлтырған. Қай заман оның телеграф ашқышым қан яудырып тықылдауын дивизиядың штабыман байланысайық болып шалсатағаны. Болған үшін бір мәнеде шықпайды. Эфирде дүния станциясы таласады. Ама Бектемірге керек пазырной бір де естілмейді. Тыста бір ерде өлші мен телефонның теледі үзілген. Топтың яды минадың ядрасы үзген болса ярайды. Оны түзетпеге жіберілген телефонист неге есе де қай заманнан бері артына қайтпайды. Ем телефон сол үндемей тағанымен үндемей тұрады. А передовойда немістер бектен бек сыға береді. Міне бірінші батальонның связнойы да келді. Батальон от тілейді.
Аполктын командирінде артық артиллерия жоқ. Дивизиядан тілегеді, ама онымен міне байланыста жоқ. Полктын командирі подполковник Савельев ашуланған не зат етегін білмей, тар землянканың ішінде әрі бері кезінеді. Бірден Бектемірдің қасында қатып тоқтады. «Қой сол біреу қайырсыз ашқышыңды», деп кекірді. «Давай микрофонға көш, біріншіді тап тез олып». Бектемир сол сәтле станциясын микрофонға келістірді, ен біраз үзлестіріп қарағаннан соң трубкады подполковникке тұтты. «Елдас подполковник, аппаратта бірінші». Подполковник қолына алған трубкадан «Әлді білдіріңіз» деген дауас есілді. «Білдіремен, елдас, бірінші», деді Савельев. «Дошпан бізім оң қанатымыздан күші сығады. Сөйле соғысқа үш танкты кіргеннер. Соғысамыз, елдас, бірінші. Әші, тек сіз беттен ауыр артиллериядың ярдамы керек еді. Да-да, 12-14 квадраттың түп бетіне соқсынлар. Болсын. Бір тақиқалардан соң арт беттен келіп, землянканың үстінен ауыр сылдайтаған ядралар ұшып бастадылар. Ысылдаулардың артынан олардың немесілер бетте, арты-артынан ярылғанлар да естілді. «Так-так, естесіме, радис», деп подполковник яқыларын юқалай беріп қунақ юзленді. «Так-так, дүмбіжленіз, егітлер». Соның арасында бірден ер сыңгілдетіп кетті, ем артын сыра землянканың табанынан бір юан өзі де ши тартты, қайрылып ішке опырады да, ұшыман барып тура радиостанцияға соғылды. Радиостанция атын тұяғының астында түскен бақадай тек ұқылдай қалды. Бектемир де нәсіпке ян сезбесімен янна ауа қалды. Ол болмаған болса, тартты оның да басын ян шаяғыды. «Проклятие» деп сөгінді подполковник, тісілерін қыршылдатты. Етіспей тұрғаны да сол еді. Құлықтар теренге соғып асласа, капелес опырап келеді аған. Тартпыдың анадай зарар еткені де бір болды. Бірден землянкаға топтай тымалап, өзінің де көзлері құтығынан шықпаға тұрғандай болып, әрден әресі кіріп келді. «Танклар, танклар келеатыр» деп апаты қашып құшқырды. Подполковник мұның яғасынан алып сілкішіледі. «Басыңа қан яуғандай неге құшқырасыңды?» «Қайырды танклер» деп сорады. Әрден әрес қорққаннан саулай кеудесі қалтырап, қолман тысқа көрсетті. Анда землянка қарап келеділер. «Нешеуді?» «Көп». Подполковник красноармейцті әрі итей берді, тысқа шапты. Оның артынан қолына граната алып, Бектемирді шапты. Яс ян-яғына қаранып, біраз тұрды да, соңында ол гранатада алып, тысқа атылды. Подполковник оның артынан Бектемир, Бектемирдің артынан ординарис, траншеядың әшімен біраз бардылар, соң басларын бруствердің тасасына ясырып тоқтадылар. Танкты бұлар сол сәттілей көрділер. Ол тобы ман, екі пулеметі ман атқышлап, ақырын бері қозғалып келеді. Міне оға бір 40-45 метр қалды. Бектемір қолындағы гранатадың сабын бармақылары ауырға шай қысады. Бруствердің алдында дотлардың ядраларынан қалған шоңқырлар бар еді. Подполковник бірден бруствердің ана яғына ауды да, елісіп барып, шоңқырларын біреуіне атылды. Көз қағып алғанның арасында мұның қасына барып Бектемирді ятты. Подполковник үндемеді, тек оға көп юқламағаннан қызарған көзлерімен қарап алды. Танк юқлай береді. Оның шынжынларының салтыр-сұлтыр еткені де естіледі. Подполковник Бектемирге яне бір қарап алды да, қолларын алдыға таслап, шоңқырлардан шаяқ болды. Ама Бектемир оны сылады да, қарлыққан давазыман, «Тоқтаңыз, елдас подполковник, мен барайым», деді. «Сіз танктың артындағы көрінетаған яйауларды атқышлаңыз». Подполковник сөз айтпаға да етіспеді. Бектемир ермен бір болып, елісіп алдыға йөнеді. Ядралар мұның төгірегінде қомның кішкей фонтанларын борқылдатып бастадылар. Ама Бектемир оларға қарамайды, тап көргенде етпей болар. Оның бар болған есі, юқлай бере таған танкты. Ерді көкті сіңгілдетіп, құлақты тұндырып келеді танк.
özü de sav dünyada yotup yermege azırlengen azdağday. Bektemir nasibini aldıda rastkan bir teren şonkırga atıldı. Atılganı da bir boldı, tank mu'nun tuğra kasında dağırdağanınday boldı. Bektemir o'nun iki aldı tegirjiklerinin arasın kore kaldı. Kolun artından kerip alıp, granatadı bulaktırdı, em özü de sol saatle şonkırların töbüne basıldı. Sekunda, em akır zaman aylandırıp yersin kildedi. Bektemir'de bir zat alıp koterip, kaytara orna tasladı. Taslağanda da ışını kıyıp dürsüldetip saldım. Tögörük yak tıptınık boldı. Tarsıldau da yok, tırsıldau da yok, dünya tütünge tolgan. Tarkap baslağan tütünün arasından Bektemir kıymıldamay katıp kalgan tanktı kordu. Toktaş toktaş, tanktın üstü kapkaşı aşılıp, birevler gerge katkiler. Nau nemesler ekenler. Asıkbay turuñız, Bektemir yan me yan avtomatın sermeb alıp, onun atılganı da espey, enkeyip enkeyip, äri kaşatağan nemeslerge atkışladı. Mine olarının birevi sürünüp ketip yığıldı. Ene ekinşisi de bir alemet etip şorşıdı, direkte yağıp yerge yığıldı. Ana kalgan birevi toprak pın tütünün arasından yasırınıp ketti. Ama Bektemir kayda kimge atatağan özde bilmey ata berdi. Sonun arasında mının arkasına birev kolun saldı. Bektemir seskenip ketip karasa, onun kasında bolganı kumga batıp batpalkovnik yatır edi. Batpalkovnik Bektemir'de silkişlep, em koluman tık petke korsetip bir zatlar aytadı. Ama Bektemir onun erinlerinin tez-tez yıbırdağanlarını körgeni bolmasa bir zat tespeydi. Да ты, кажется, контужен, богатырь мой, деп аңлады енді подполковник. Ем қолын өзінің құлағына салып, Бектемирге көрсетті. Эспейсіме, бір затта эспеймен, елдас подполковник, басында ярылады, деді Бектемир, шекелерін қолларыман сығып. Юргюр Муратов, деді подполковник, немесілерінің атакасын ялпайттық. Ене ана танкты да сен ялпайтқасын, юр землянкаға юр. Bular yani траншеяға қайтып келгенлерінде, оның түбінде өліп жатқан әрден әретісті көрділер. Ядра оның тура маңлайына тиген еді. Айыплы болған болсам кешір мені, Чернов, деп подполковник өлген красноармейсінің қасында фуражкасын шешті. Бектемирде пилоткасын шешті. Егіт яс еді, деді соң подполковник сөзін зас етпейтаған Бектемирге айтып. Тек юқта танкты көріп, біраз қорқты завалы. Ол болмаса бет егіт байыс еді. Көндірмей керек. Сол күннің кешесінде полк жоғарыдан приказ түсіп, тағы да артына тайды ен 1-30 километрлер қадір ер келіп, яңы позицияда орнасты. Бәлі елдастар, сөйлесіз тыңладыңыз Фазил Абдужалиловтың «Ятқан ері мамықтан болсын, атадың ұлы» деген повестен бір үзікті. Бәлі ұлыстар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яхшылықпен қалыңыз.